Қазақстан жазушылар одағының төрағасы Нұрлан Оразалин енді сенатор. 16 жылдан астам уақыт отырған ақынға президент Назарбаев дүйсенбі күні сенаттан орын ұсынғанды. Сондай-ақ жазушылар одағындағы қызметінде қала беретінін де айтты. Қосарланған қызметіне қатысты Оразалин пікір білдіргісі келмесе де, өзге жазушылар бұл жаңалықты наразылықпен қарсы алуда. Қоғамдық ұйым жұмысына президенттің араласа құқығы жоғын айтады. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басына үлкен ұят мынау. Қайта-қайта 17 жылдан бері Нұрлан Оразалинді орнынан алуға қарсы, оның орнына қай адам жіберіп, біресе Құл Мұхаммед жіберіп, біресе тағы біреу жіберіп, құрылтай сайын орны қайттан тағайындатып, енді келіп өз сенаторға болады да мынау отыра берсін дейді. Бұл президентіміздің не сауатсыздығы, не халықты адамы деп есептемеу. Мен тап солай ойлаймын өзім. Нұрлан Оразалин жазушылар одағын 1996 жылдан бері басқарып келеді. Одақ тарихындағы ең ұзақ отырған, жарғыны түбегейлі өзгерткен басшы саналады. Бұл аталғандар өзге жазушылар қарсылығын туғызып жүр. Құрылтай сайын кетуін талап етіп жүрген әдебиет қайраткерлері оны жемқор, билікшіл, әдеби мазмұнды төмендетіп жіберген адам деп сипаттайды. Отырған орнына шығармашылық тұрғыда да лайық еместігін айтады. Шығатын кітаптар тиражы аз, алыса ұлтырмақ ірі қалалардың өзіне жетпейді. Жас қаламгерлерге көңілде жеткілікті бөлінбеуде. Жалған жазушы, көзбояушы ақындар одақты басып қалды. Тұтасымен алғанда жазушылар одағы функциялық тұрғыда кері кетіп барады. Бұл аталғандар Оразалинге айтылар сынның келесі бір парасы. Бір кездері аталмыш ұйымда хатшылық қызмет атқарған жазушы Бейбіт Қойшыбай бұлай болуына жазушылардың құқықтық сауаты мен азаматтық белсенділіктің төмендігінен көреді. Осы салғырттықтар бүгінгі Оразалиннің басқаруына, ал Оразалин ұйым жағдайының шатқаяқтауына себеп болуда, дейді жазушы. Ең бастысы жазушылардың мысалы шығып жатқан кітаптарды талдау, талқылау, қандай ағым бар, қандай жаңалық бар, қандай тақырып көтеріліп жатыр, қандай тақырып көтерілмей тұр, не істеу керек деген мәселені бірде бір рет талқылап көрген емес. Жазушыларды екіге бөліп тынды. Одан да қарсы шығып былай сынағандардың бәрін ол бұлар біздің бірлігімізге кедергі келтіріп отыр деп сынайды. Іс жүзінде соларды итеріп тастауға шығады. Күні кеше съезде сол бірдеңе айтқысы келген жазушыларды қолынан сүйретіп, өздерінің бір отрядтары бар, барып итеріп тастайды. Мен осыған дейін барды бұлар. Әдебиет ардың ісі десек, әдеби шаңырақтағы жағдай бұл ұғымнан алшақ жатыр, деген бір топ жазушы ашық хатқа қол жинауда. Онда Нұрлан Оразалиннің төраға болып қалмақ түгілі сенатор болуына наразылық білдірілген. Сондай-ақ зиялы қауым өз басшысын өздері таңдау керек екендігін айтады. Қайта басталған даудың нүктесін бір айдан соң болуы мүмкін жазушылар съезі қоймақ.